тарихи тұрғысынан бізге тиесілі. Ресейлік депутат Стамбулды басып алуға шақырды. Ресейдің бұрынғы депутаты Семен Багдасаров Түркиядағы жер сілкінісін пайдаланып, Стамбул қаласын басып алуға шақырды. Түрікпен түркіде не ортақ бар? Айнаға қарасын, ештеңе жоқ. Түрік, қазақ, қырғыз, якутты байланыстыратын ештеңе де жоқ. Бұл менің қытайлық екенімді айтқаным сияқты. Біз тарихи тұрғыдан бізге тиесілі нәрсені, яғни Константинопольді мемлекетіміздің құрамына қайтарамыз. Ол біздің жер дейді. Ресейдің бұрынғы депутаты аумақтық талаптардың әділдігін дәлелдеуге тырысты. Дағдарыс, Құдайға шүкір, дағдарыс. Дағдарыс аумақтардың кереуімен және бізге қосылумен аяқталуы тиіс деп сөзін түйіндеді бұрынғы Ресей депутаты Багдасаров. Қазақстанның мемлекеттілігі жоқ. Қазақстандық таеквондошы Глеб Лимар мәлімдеме жасады. Маған түсіністік танытасыздар деген ойдамын. Қазақстанның мемлекеттілігі жоқ. Бірнеше күн бұрын әлеуметтік желіде осындай мазмұнда жазылған пікірдің скриншоты тарап, пікір иесі қазақстандық таеквондошы Глеб Лимар екені анықталды. Осы оқиғадан кейін Лимардың өзі әлеуметтік желіге шығып, парақшасын әлдекімдердің бұзғанын мәлімдеді. Бұл жағдай қарапайым азамат ретінде де, спортшы ретінде де менің беделіме нұқсан келтірді. Мен өзім Қазақстан құрама командасының мүшесімін. Талай мәрте байрақты бәсекелерде еліміздің намысын қорғадым. Маған түсіністік танытасыздар деген ойдамын. Алға Қазақстан, дейді ол, халықтың алдында кешірім сұраған бейнежазбасында. Құрметті көрермен, мына жағдайларға қатысты қандай пікір алып қосасыздар? Назарларыңызға рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.